Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi amma ba'd. Кейбір бауырларымыздың ойына осындай сұрақтар туылып жатқан сияқты. Біздер ваххабиздарға ұқсап баратқан жоқпыз ба? Әрбір мәселеге дәлел сұрап, неге біз ғұламалар айтты деген сөзге тоқтамаймыз? Мысалы, кейбір бауырлар мәулүд жайлы пәлен ғұлама айтты, пәлен кітапта келді дегенде біз неге тағы да хадистен, сахабалардың амалынан дәлел сұраймыз? Сонда біз ваххабизлармен не айырмашылығымыз болады дәлел сұрағанда? Сондай ойлар, сондай сұрақтар туылып жатқан сияқты. Жалпы бұл ойлары өте дұрыс, өте орынды, өте әдемі ойлар, өте дұрыс сұрақтар. Біз дәлел сұрауда біз ваххабизлармен қандай айырмашылығымыз бар? Ахлі-сунна уал жамааттың фиқында бір мәселеге фатуа беру үшін 4 нәрседен жәрдем алады, көмек алады: Құран, сүннет, ижма, қиястан. Фатуа беруші осы 4 нәрсеге маман болу керек. Яғни осы 4 нәрсені толық меңгеру керек. Бірінші Құрандан дәлел іздеу керек, екінші сүннеттен, үшінші ижмадан, төртінші қиястан, ижтихадтан, фатуадан көмек алу керек. Енді біздің Ахлі-сунна уал жамааттың имам Абу Ханифа рахмаллаху мазхабында ғұламалардың айтуы бойынша усулы ифтада Камалуддин ибн Хумам рахималлах фатул ғадида айтады: ла будда лил муфти, бір муфтиге міндетті түрде ол муштахид болу керек дейді. Онда фатуа беруші адам муфти міндетті түрде муштахид болу керек. Муштахид дегеніміз не? Ол Құран сүннетті жақсы көріп, тағы егер муштахид мұтлақ болса, өзіне усулы болу керек. Егер муштахид мұтлақ емес, мазхабтың ішінде фил масаил, ахли тахриж, ахли таржих болса, ол усулды толық меңгеру керек. Яғни ахли қияс болу керек. Онда біздің айтуымыз бойынша муфти міндетті түрде ахли қияс болу керек. Енді біздің айырмашылығымыз ваххабиздермен: бізде егер ахли қияс муфти иштихад дәрежеге жеткен, имам Абу Ханифа рахмаллаху мазхабында 7 түрлі муштахид бар. Муштахид фил мазхаб, муштахид мұтлақ фил мазхаб, фил масаил, ахли таржих, ахли тахриж, ахли қияс, кәдімгі муфти қарапайым 7 муштахид бар. Бізде ахли қияс ғұламалар бір мәселені айтса, иштихадқа жеткен ғұламалар, имам Қази хан, мысалы кітаптарда келсе, Қази хан осындай айтты, Қудури осындай айтты, Нұқайда осындай айтты, Хидайя, Сахабул Хидайя, Аллама Марғин Али рахималлах, барлығы муштахид бұлар. Осылай деп айтты имам Кархи, имам Хассаф, имам Тахауи, имам Абу Юсуф, имам Шамсул Айми Халавай, имам Садр Шахид, имам Хаким Шахид, Шейхул Ислам Хахарзаде. Бұл муштахидтер Шамсул Айми Сарахси бір кітабында келтірсе, біз айырмашылығымыз, біз ахли қиястан дәлел сұрамаймыз. Қараңыз, біз ахли қиястан, себебі біздің усулымызда, усул ифтада муфти муштахид болу керек, ахли қияс болу керек. Ахли қияс фатуа беруге жарайды. Онда ол дәрежеге жеткен фатуа бере алады. Муштахидтің да міндетті түрде өзіне göre бір дәлелі болады. Сондықтан біз егер муштахид ахли қияс болса, біздің муфтиіміз, біз дәлел сұрамаймыз. Сондықтан жаңа айтқандай усул ифтада айтады: міндетті түрде муфти муштахид болу керек дейді. Басқа муштахид емес муфтилер, ғұламалар фатуа беруге болмайды дейді. Енді қазіргі заманда бізде муштахид жоқ, не істейміз? Ешкім фатуа беруге болмай ма? Енді муштахид жоқ муфтилер 2 түрлі болады. Бірінші, ол мысалы ғұламалар Радул Мухтардағы Аллама ибн Абидин Шами сияқты басқалар фатуа бергенде, бірінші немесе ол муштахидтің, ахли қиястың қаулын келтіріп соған сүйінеді. Мысалы Кадафил Қази хан айтты, Сахибу Тажнис айтты, Шейхул Ислам Халаваи айтты десе, ол кезде біз тағы дәлел сұрамаймыз. Онда бірінші ахли қияс ғұламаларымыз кітаптарына келтірсе, біз дәлел сұрамаймыз. Екінші, жаңағы ахли қиясқа жетпеген, бірақ солардың дәлелін, солардың фатуасын ұстанса да, мысалы Радул Мухтар
осындай сөз айтты десе, біз тағы дәлел сұрамаймыз. Бірақ екінші, егер өзінен менің фатуам осындай десе, жаңа айттық қой, әхлі қияс фатуа беруге болмайды. Бірақ енді қияметке дейін енді ғұламалар керек қой, ешқайсы иштихадқа жетпейді. Онда не істейміз? Оларды фатуа беруге болмай ма? Енді олар фатуа берсе, біз олардан міндетті түрде дәлел сұраймыз. Себебі не? Олар әхлі иштихад емес, әхлі қияс емес. Әхлі қияс болмағасын ғұламалар айтады, олардың міндетті түрде онда олардың дәлелін қарау керек дейді. Дәлелі мықты болса, олардың дәлелін ұстанамыз дейді. Сол себептен біз иштихадқа жетпегендерден фатуасын ұстаймыз, мутаххириннің рұқсат бергені бойынша, бірақ олардан дәлел сұраймыз. Қандай хадиске, қандай дәлелмен, қандай хадисің болмаса, қай мужтахид айтты, қай әхлі қияс айтты деп сұраймыз. Егер оның хадистен дәлелі болмаса, әхлі иштихадтан, әхлі қиястан дәлелі болмаса, біз оның дәлелін алмаймыз. Оның дәлелін алмаймыз. Басқа бір мухаққиқ, әхлі тахқиқы мықтырақ, мазхабтың фатуаларына жақынырақ адамдыкін біз аламыз. Енді онда біздің айырмашылығымыз, біз әхлі иштихад, әхлі қияс ғұламаларға иътимад қыламыз, біз сенеміз, біз олардан дәлел сұрамаймыз. Бірақ ваххабиздер, сәләфиздер әхлі иштихадқа, мужтахидті олар сенбейді. Олар иътимад қылмайды оларға. Себебі олар сыйламайды, мужтахидті де сыйламайды, олар иштихадты да сыйламайды. Олар сондай бір тәкаппарлықпен олар тәрбиеленген, сен өзіңде бәрі бар, өзің хадисті ал, хадисті өзің түсін деп оларға сондай. Бірақ біз айырмашылығымыз олармен сода. Олар барлық нәрседен дәлел сұрайды, біз тек қана иштихадқа жетпегендерден дәлел сұраймыз. Біздің айырмашылығымыз осы. Соны жақсылап түсіну керек. Сондықтан бұл жақында шыққан мәселелер сияқты, мысалы мәулуд сияқты, мысалы мәулудке мужтахид емес ғұламалар фатуа беріп отыр ғой. Иштихадқа жетпеген әхлі қияс. Сонда сол себептен біз олардан дәлел сұраймыз. Қай хадистен алдың, қай сахабаның амалынан, табииннің қай амалынан, немесе қай әхлі иштихад, әхлі қияс кітабында келтірді деп біз солардан сұраймыз. Немесе сақал мәселесінде заманға сай сақалды қысқарту керек деген, немесе сақал сүннет деген қай хадисте бар, немесе қай әхлі иштихад, әхлі қияс оған рұқсат берді, жұмыста сақалыңды ағыл деп, біз солардан сұраймыз, әхлі иштихадқа жетпеген ғұлама фатуа беріп жүргендерден сұраймыз. Бұл имам Абу Ханифа рахмаллахның усулы, негізі. Біз қашан усулда жүрсек, біз ханафи боламыз. Біз ханафи мазхабтың усулынан шықсақ, бізге ханафи демейді, біз басқа бір мутаассиб, бір қатып қалған бір радикал топ болып кетеміз. Сондықтан біз міндетті түрде осы усулдың шеңберінен шықпауымыз керек, иншаллах. Алла субхану ва тағала біздерді таассуб деген дерттен тазалап, иншаллах, осы салафтың жолымен жүруді нәсіп болсын, иншаллах. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.